үлкен бір мәдени шарамыздың басталғанына бүгін 3-ші күн болған. Енді күй апталығының жалпы мазмұны қазақ күйінің ЮНЕСКО-ның тізіміне ену құрметіне 5 жыл оқыстан атап өтіп отырмыз. Кешегі концерттеріміз бәрі. Енді бұл біздің домбыра кафедрасының бір үлкен елеулі, үлкен екі оқиғасы бар. Мына ғылым саласында, іздену саласында ол Қазанғаптың күйлерінің шәрін тұсаукесерін таныстырылуы болды. Бүгінгі мынау алқалаған әлеуметтің бәрі қазақтың бір қолөнершісі Сейтектің шығармаларының топталып жеке жинақ болған көрмесіне келіп отырмыз. Кітапты құрастырған, зерттеген, күйлерді редакциялаған, нотаға түсірген, сирек орындалатын варианттарын тапқан біздің домбыра кафедрасының оқытушысы жас ғалым Айтолқын Тоқтаған. Құрметті достар, Айтолқынға сөз берместен бұрын сіздерге әуелі беташарын айтып алайын. Сейтек қазақ күйінің өте бір үлкен мықты өкілі. Сейтектің өмірі Құрманғазының өмірі емес, Дәулеткерейдің өмірі емес, Динаның өмірі емес. Бұл бір Ақпатша менен Кеңес өкіметінің ортасындағы алмағай ауыр заманда өмір сүрген. Ана өкіметтен де шапағат көрмеген, мына өкіметтен де шапағат көрмеген. Сейтектің ең халыққа кең тараған күйінің аты 80 ер. 80 ер деген кім? 80 ер деген әсіресе мына студенттер екеуінде қандай да жүріңдір, ең болмаса осы естерінде алсын. 80 ер деген мына Еділ мен Жайықтың бойында қызыл большевизмге қарсы күресіп, азаттық, ұлттық азаттық үшін күресіп, басын өлімге тіккен. Сөйтіп шейіт болған батырлар еді. Біз 80 ерді аса жылдан тартамыз да, бұл техниканы дамытатын күйе көрдейміз, негізін ойлаймыз. Ол басынан аяғына дейін зар. Бұл бір заманай деген күйдің бір тарауы деп. Ал енді 16-шы жыл Қазақтан, ол кезде қырғыз дейді, қырғыздан әскер алу, окоп қазуға, орыс армиясының соғыстарының шығынын өтеуге, қара жұмысқа жегілу сияқты Ақпатшаның сондай саясаты болды. Сол кезде соған қарсы шығу үшін жерлерде үлкен көтерілістер болды. Қазақстанның бүкіл түкпірлері. Сол көтерілістердің бір сұрапыл түрі тағы да осы қазіргі бұрынғы Бөкей Ордасы, қазіргі Орал жерінде болды. Сол кездегі ауыр жағдайды, халықтың жағдайы, мына жақтан ақтардың әскері, мына жақтан қызылдардың әскері, алмасқан, шабысқан, қазақ ауылын шапқан, сондай сұрапыл заманды көріп, Дина заманай деген күй шығарған. Сейтек заманай деген күй шығарған. Бұл Динаның 16-шы жыл деген күйіменен екеуі мазмұны бір. Сондықтан достарым, Сейтек дейтін қазақтың күйшілік өнеріндегі қарсылық күйлерін тартушылардың бірі. Қарсылық деген сол жүйе, Ақпатшаның жүйесі. Ақпатшаның жүйесінен кейін оған ілесе келген қызыл өкіметтің, біздің тілімізбен айтқанда Ленин өкіметінің сондай қазақ даласына салған ылаңы, сойқаны, қазақтың сүйегіне түскен қорлық, сол заманның нағыз дәл келетін ақпараттарының бәрі осы Сейтектің күйінде. Сейтектің күйін қалай болса солай тарта алмайды. Қалай болса солай тартамын деген адамның өзі тарта алмайды. Мен сіздерге бір қызықты айтайын. Мына шоу-бизнес атқа мінген мына заманда қазақтың қай күйінің мағынасына бармай-ақ әрбір жерде, әрбір салтанатта, керек болатын болса, тойларда, клубтарда орындала береді. Барлық күйді орындайды. Қазір қасиет, қадір деген қалған жоқ, оны өздеріңіз білесіздер. Бірақ әлі күнге дейін қазақ Сейтектің күйін тойда, той тамашада тартпайды. Себебі Сейтектің күйі біздің халқымыздың ең ауыр трагедия. Біздің оны аталарымыз көрді, үлкен сол зұлматты көрген ұрпақтың шет жағасын біздің Орынбай аға көріп қалды. Алғаш осы Сейтек тақырыбын алып берген Тымақ Мерғалиев деген жаңа заман жаршысы деген
керемет маңызға берген оны бәріңіз білесіздер. Яғни Сейтек дейтін сол Орал өңіріндегі, Жайық өңіріндегі, ежелгі бұрынғы Ақпатшаның кезіндегі Бөкей ордасында, ар жағы Астраханға дейін созылған, бер жағы Сырға дейін созылған ұлан ғайыр даладағы атақты даланың бір серісі, даланың бір атақты батыры. Күйшілік дегенде біздің ойымызша қазір күйшілік деген домбыраны жақсы шертетін, халықтың көзайымына айналған, түр әлпеті жақсы, сымбатты бір әсем жігіттерді күйші дейміз ғой. Қазақтың ұлында күйші деген өзінің ұлтының мұңын айтатын адам. Кез келген қазақтың күйшісін алып қараңыздар. Кез келген күйші деп тарихта аты қалған адамдардың бәрі тек қана өз ұлтының мұңын, қуанышын, басына түскен шаттығын, басына түскен нәубетін, зұлматын бейнелеп кеткен адамдар. Махамбет өздеріңіз білесіздер. Махамбет қай заман? Махамбет Ақпатшаның қазақтың жерін алып жатқан Жәңгірдің кезіндегі даланың соңғы самурайлары сияқты күрескен сондай заманды суреттеді. Құрманғазы Ақпатшаның отаршылдық кезеңінің бейнесін суреттеді. Тәттімбет арқаны Ақпатша алып қала салып жатқан кезде халықтың мұңын айтты. Сейтек Ақпатша әскерге қазақтың жас балаларын алып окоп қазуға құлдық ретінде ғой, былайша біздің тілмен. Сондай заманда қазақ даласын кеңес туырлықты, қазақтың туырлығын қылышпен туралаған орыс қазақтарының заманында өмір сүріп, және соған қарсы өзінің туырсыз өмірін арнады. Міне күйші деген осы. Күйші деген мен салыстырмалы түрде айтып отырмын. Күйші деген ұғым өте қасиетті екен. Сондықтан біздің жас достарымызға да жұғысты болсын. Кез келген адам күйші болу үшін әуелі өзінің жерін, елін, ұлтын сүю керек. Тілін, дінін. Ендеше сондай ұлы күйші, қазақтың дауылпаз күйшісі Сейтек туралы осы кітаптың таныстырылымын, презентациясын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Сөзді жас ғалым өнер танушы Айдолқын Тоқтағанға береміз. Қайырлы күн, құрметті ұстаздар, қонақтар, студенттер, бүгін уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымды білдіремін. Енді Сейтек жинағы жайлы айтатын болсам, Сейтек шығармашылығына деген менің қызығушылығым осыдан бір 10 шақты жылдан бұрын басталды. 2006 жылы ол кезде мектепте оқып жүрген оқушымын. Сейтек атындағы бірінші республикалық домбырашылар байқауына қатыстым. Сол кезде Сейтектің күйлерін записін іздеу басталды. Енді қазіргідей мысалы қазақтың дәстүрлі мың күй антологиясы шыққан жоқ ол кезде. Әйтеуір Алтын Қор радиодан іздестіргенде осы көптеген Сейтектің күйлерін өзінің туған жиені, Сейтектің қызынан туған жиені Фазыл Сұлтан жеткізген екен. Содан олар жайлап нотаға түсіріп, сол кезден орындап келемін. Енді мысалы міне Сейтек мына шынайы фотосы бізге алғаш газетке жариялап еңбегін сіңірген тарихшы ғалым Мұстафа Смағұлов деген кісі болатын. Міне Айділдин әжемізбен құрдас 1861 жылы туылған Бөкей ордасы Сайқын деген жерде. Енді мына жерде өлең айтып жіберетін болсам, атандым 14 жастан бала Сейтек, төреден ұл туған жоқ мендей тентек, жамандай жала жапқан правитель, деп жүр ғой елді бұзған ұры тентек деген өлеңі қалған. Бұл жерде ұры Сейтек дейтіні, Сейтек әлеуметтік келеңсіздіктерге көп шыдамай, қарсы шығып, байлардың малдарын тартып алып, кедей-кепшікке өстірген екен. Содан енді әрине үстем тап өкілдеріне бұл ұнамай, оған неше түрлі жала жауып ұры Сейтек атап кеткен. Сейтек тек күйші емес, көптеген күйшілер сияқты жан-жақты болған. Оның бізге 2 әні де жеткен, сізде жазып қалған. Сосын батыр Сейтек, палуан Сейтек деп атаған екен. Кішінің
сондай қолының қуатты, күшті болғанын білдіреді. Және де шынымен өмірінің көбісін арпашылықтарды көп көрді. Өмірінің жартысының көбісінде түрмеде қамалды. Үркіт, Сібірге тіпті айдалды. Мәскеу, Астрахан, Иркутск дейді, Астрахан түрмелерінде отырған. Сөйтіп, бір отырғанда Сахалиннен түрмеден қашып, өзінің туған жеріне дейін бір 4 ай 15 күн жаяу келген дейді. Бұл енді әрине үлкен төзімділікті, қайратты қажет ететінін айтпайық белгілі. Сейтек өзі, мына жерде жаңа зиратын көрдіңіздер, 2013 жылы Атырау әкімдік Атыраудың облысының әкімі Ізмұхамбетов тапсырысымен қойылған. Бұл Қарабайлы деген жерде, Астрахан Ресейдегі Ақтуба деген ауылда қойылған зираты. Енді әрине Сейтектің шығармашылығына еңбек етіп үлес қосып кеткен адамдар айтпай өте алмаймыз. Ең біріншіден оның шығармашылық өмір жолын зерттеп, күйлерін ортаға түсірген әрине академик Ахмет Жұбан. Сосын күйлерін ортаға түсіруде еңбек сіңірген Латиф Хамиди, Жаппас Қаламбаевтар ерекше атап өтуіміз керек олардың еңбектерін. Енді әрине шығармашылығына мықтап енген және осы күйлердің бүгінге жетуіне үлкен ықпалын жеткізген Қымат Нұрғалиев ағамызды айтамыз. Жаңадағы жыршысы кітабы Алматыда 1980 жылы шыққан. Өзі енді әкемнің естелігі бойынша Қымат ағамыз айтады екен, негіз бұл жинақты Сейтек деп атау берген себебі. Студенттер көбіне біле бермейді ішінде не туралы жазылған кімнің күйлері. Содан енді мына жерде 27 күй бар. Күйлердің шығу тарихы, өмір жолы барлығы толық жазылған. Енді біздің жинаққа 41 күй еніп отыр. Әрине, Қымат ағамыздың кітабынан күйлерді алдық. Өйткені оригинал жазылымы сақталсын деген ниетпен. Және көп күйлердің записі сақталмаған. Тек қана ноталық түрде қалған. Сол себепті ішіне енді. Енді бұл кітап мысалы әркімнің қолында бола бермейді ғой, жаңадағы жыршысы. Және күйлердің нұсқалары, жаңа нұсқалары қосылды. Соның ішінде көбісі Фазыл Сұлтанов орындауындағы нұсқалар. Мысалы заманауи 3 түрі, 5 қыздың 4 түрі, 2 түрі болса, қазір 4 түрі. Сондай-ақ 16 жылдың 3 түрі берілген. Осы уақытқа дейін шықпаған күйлерден енді мына Бел шешпе Ермек Қазиевтің орындауында, сосын Шаттық күйі деген бар. Роза Әбдәлиева деген кісінің жеткізуінде Қалмақ күйі деген қосылды. Енді жалпы осы жинақтың шығуына үлкен арқау болған осы Фазыл Сұлтановтың аудиожазылымдары деп айттым. Бұл енді фотосын алғаш рет жарияланып отыр. Негізі өзі заңгер болған екен, юрист. Бірақ Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында тәлім алған және Күләш Байсейітова атындағы мектепте сабақ берген екен. Көп адамдар сұрастырғанда білмейді екен, мәлімет аз іздестіргенде. Сөйтіп жүргенде Жұмекен Нәжмеденов туралы естеліктерді өзінің жұбайы Нәсіп апай жазған мақаланы тауып алдық интернеттен. Сол кісі жазады екен, Фазыл Сұлтанов ағамызды, Асия Есмұхамбетова деген апайымызды өмір бойынша тыңдап өстік күйлерін. Сол кісілер негізі айтылмай кетті. Олардың туысқандары Алматыда тұрады, Қаскелең деген ауылда. Деп бір ауыз жазып өтіп кетті. Сонда Нәсіп апайды тауып, хабарласып, Фазыл ағамыздың жиен қарындасы, немере қарындасы Марияш Өтешқызын тауып, осы кісі туралы мәліметтер кішкене алып, фотосын жариялап отырмыз. Енді қысқаша айтқанда осы. Қазір күйлер орындала жатар. Негізі осы уақытқа дейін шынымен Сейтектің күйлері көп орындалмай тасада қалып келді. Соңғы кезде Жантаза, Тораттар орындалып жүр. Күйлердің ерекшелігін айтатын болсам, өте бір сондай, бір жағынан арқа қоздыратын рухты, бірақ бір жағынан өте нәзік, әсем әуенді деп болып келеді. Сосын күйлерінің ырғағы өте құбылмалы. Мысалы, Динаны да солай айтамыз ғой, бірақ Динада мысалы үсіп тастап сондай бір жарқын көрінсе, Сейтекте күйлерінде бір ритмнен екінші ритмге ауысу өте
өте бір сондай білінбейді, жымдасып кеткен әдемі өрнектелген. Енді қысқаша айтатын болсам осы. Сейтектің шығармашылығы алдағы уақытта да зерттеу жұмыстарына өзек болып, насихатталады деген үміттеміз. Құрметті достар, мынау тамаша кітаптың шыққаны құтты болсын. Енді осы кітаптың қазақтың дәстүріменен тұсауын кесуге рәсімін жасауға рұқсат етіңіздер. Ал енді айналған қонақтарды өзім шақырып, осы кітаптың құрметіне. Осы жерге мен өте қуанып отырмын. Ойламаған жерден, мысалы, осы жердегі менің ғылыми жетекшім Рашан Сабжанов болса, шетелдегі ғылыми жетекшім Игорь Владимирович Мациевский, әлемге әйгілі музыкатанушы қонақ болып, өзі негізі қазір 11-де мастер-классы бар. Енді мен үлкен болса да сыйлап келіп отыр. Көп рахмет. Игорь Владимирович, осыны орынбай ағай екеуміз. Тұсаукесер рәсімін жасаймыз, қол шапалақтап. Қол шапалақтарыңыздар. Рахмет, достар, бір ауыз сөйлеп кетеміз. Игорь Аксақалдың пікірін тыңдаймыз. Можете сказать два слова? Да, надо сказать, что вот я по-казахски пока не смогу сказать, хотя вы понимаете. Айдалкин сделала большую работу. И вообще она как раз вот тот самый настоящий тип исследователя, в котором сочетается вот это вот прекрасный музыкант, прекрасный исполнитель и умеющий мыслить и так далее. Это, в общем, существенная вещь. И потом первый такой опыт, в общем, монографического такого исследования у него удалось. Надо сказать, что когда она была на стажировке, да, в Петербурге, так она успела за это время, за этот короткий промежуток времени, съездить на 2 международные конференции, выступить блестящие, Минск и Львов. Потом она написала ваковскую статью и сделала целый концерт. Концерт, на котором присутствовало много публики, очень, одном из лучших залов Петербурга. И вся казахская диаспора не могла прийти, ее очень много, несколько сот тысяч, но много пришло. Так что вот она как раз тот самый тип исследователя, которым может гордиться ваша кафедра. Кітаптың маңыздылығы туралы Игорь ағамыз айтып кетті ғой. Кітаптың қазір мына пайдаланылған әдебиеттердің тізімін айтпай ақ қояйын, бірақ дегенмен мына кітаптың ақпаратының нақтылығы, сілтемелерінің ғылыми жүйеге келетіндігі, зерттеу методикасының өте мықты екенін осыны пайдаланылған әдебиеттерден байқауға болады. Ахмет Жұбан ғасырларын, Затаевичтің қазақтың мың әні мен мың күйі, Ақселеу Сейдімбеков қазақтың күй өнері, Абдулхан Райымберген күй қайнары сияқты біздің беделді зерттеген кітаптарда сүйеніп жасалған. Әрине Сейтекті зерттеу оңай емес, күйші қауым жақсы біледі. Сейтек әлі бір осы уақытқа дейін өзінің мектебі,
Батыр баяны, арғы бергі күйшілері ашыла қоймаған, әр жерде әртүрлі жазылған сондай бір тұлға еді. Бүгін міне сол тұлғаны біз Алла қаласа қанық еттік. Енді құрметті достар, бәрін айтты, бірін айт дейді. Мына Сейтектің өмірі туралы, Сейтектің күйлерін орындау, мектебі туралы, Сейтектің күйінің арғы бергі тарихы туралы бізден гөрі нақты білетін осы әрине қазақтың күй өнерінің, оның ішінде батыс қазақстандық күй өнерінің мықты өкілі, күй білгірі, күй академигі Орынбай Дүйсен ағамызға сөз береміз. Құрметті қауым, әріптестер, бүгін бір жақсы бір не үстінде отырмыз, қуаныштың үстінде отырмыз. Мынау дүниеге тағы бір Айтолқын қызымыздың еңбегі келіп отыр. Мынау жағы қарап шықтым. Сейтектану өзіңіз білесіз, сонау ақаңнан басталатын қалың көпшілікке біз мынау Сейтектің алғашқы күйі Заманай арқылы білеміз. Өйткені Заманай күйі алғашқы мына ақаңның 34-ші жылы құралған Казцик оркестрінің 11 кісі құрамында осы Заманай күйі орындалған болады. Ал енді күрделі күйлердің ішінде 16-шы жыл көпшілікке белгілі. Ал енді бұл енді одан кейін Тымекеңнің еңбегін жаңа айтып жүрді. 1970-ші жылдары мына ғылым академиясында істеп жүргенде домбыра сазы деген кітабында бірнеше күйлер жарияланған болатын. Одан бер жағында жаңағы Сейтек туралы монография деп айтып жатыр ғой. 60 беттік жаңағы жазбаша несі. Ол енді қазіргі ұғыммен магистрлардың диссертациялық жұмысының көлемінде. Ал енді ноталарына келер болсақ, ол 21 күй бар. Оның өзі көп жағдайда практикалық тұрғыда көп пайдаланбай қалды. Сосын бұл кісінің мына жаңа дәуір жыршысы деп алған тақырыбы өзінің сол кездегі оғылмен саясатқа байланысты көп қолдау табылмай, оның бір жағында Совет үкіметі, жаңа дәуір жыршысы Совет үкіметі құлап, сондықтан ол актуалды болмай қалған жағдай бар. Өйткені содан ол диссертация ғылым академиясында қорғалмай қалды. Оның тақырыбына байланысты. Ал енді Сейтек енді өзіңіз көрміз ғой, мынаның ішінде бәрі айтылған, Сейтектің ұрпақтары, жаңағы жиеншар қыздары осы біздің консерватория бітірді, Байсейіт мектебінде бітірді, 2 скрипач қызы бар. Мамасы осы Пушкин библиотекасының директоры болып көп жылдар. Одан осы біздің мына кітапханамызды басқарды бір жылдар. Ал енді Сейтектің шығармашылығына келер болсақ, бұл кісі о бастан жаңағы Дәулеткерейдің жолын қуып, кейін өзіндік күршіл өнері жолында өзіндік жолын тапқан кісі. Оған жаңағы Алмағайып заманның әсері тисе керек. Патша заманынан бастап, одан кейін Қызыл қырғыны, Ақтар қырғыны бәрі араласып, бүкіл осы Сейтектің шығармашылығына әсерін тигізді. Ал енді мына кітапқа қарап отырсақ, бірінші мына зияткерлік мектебінің балаларының пікірлері. Ол демек не деген сөз? Қазіргі бұлар енді маман болмағанмен, мына күймен танысып, оның тарихымен танысып, демек біз айтайық дегеніміз, бұл қазіргі жағдайда мына жастардан бастап үлкендерге мына халық арасында қалыптасқан пікірлер деп түсінуге де болады. Бұл енді маман болмағанмен, халық арасында мына күй үрдісінің оқыту, оның зерттеу саласының әртүрлі деңгейдегі мына балалардың айтқан әңгімелерінен көрініс табады. Ал енді бұның ішінде күйлерге келер болсақ,
Енді көп жағдайда өздеріңіз білесіздер, баспадан неше түрлі кітаптар шығып жатады. Не қоғамға пайдасы жоқ, не оқу процесінде пайдасы көп, аса тие қоймайтын бір нелер көп жағдайда хрестоматия деңгейінде істелген. Оның өзі практикалық жүзде көбі қолданылмай жатыр. Өздеріңіз көріп жүрсіздер, талай библиотекаларда талай кітаптар жатыр. Оның ішінде жақсылар да бар, кішкене андай-мындай кемшілік жағдайларда болатын жағдайлар кездеседі. Ал енді мынаның ішінде 41 кейде жаңа Айтолқын айтып отыр ғой, Сейтектің ол енді мысалы Тімекеннің кітабында 21 күй берілген екен. Ол демек мынаның ішінде екі есе көп 40 шақты нелер берілген. Бұлардың көбі емес, енді барлығы деді. Өйткені мына тәжірибелі ұстаз, зерттеудің сапасы жаңағы Игорь ағамыз айтып кетті. Ол кісінің еңбегін өздеріңіз білесіздер, 2 томдық аспаптық музыканың авторы. Соның ішінде 2 томда осы біздің аспаптық халық музыкасын жазғандарды өздеріңіз жақсы таныс шығарсыздар. Осының ішінде бәр күйлері орындалады. Ал енді көптеген деректер, енді біз енді жаңағы үлкен кісілердің қасында жүргенде көптеген әңгімелері еститінбіз. Оның көбі мына басқа әртүрлі себептермен басқаға берілмейтін жағдайлар болады. Бірнеше көптеген деректерді біз білеміз, Сейтекке байланысты. Оны айтылмайды, ол басқаға да қалай келерін де білмейсің. Сондықтан тағы бір не 80 жылдың екінші жартысында осы сол кезде консерваторияның ректоры Ғази Ахметовтың Жұбановтың тапсырмасымен Ахаңның үйіндегі архивімен жұмыс істедім. Сол жердегі неден Ахаңның жұмыстарын ретке келтіру хронологиялық тәртіппен. Сол сөйтіп жүргенде көптеген сондай деректер кездесті. Күйдің авторлығы турасында, Ахаңның сол кезде қалай зерттегені турасында. Сосын енді біз енді мына сол кезде мына Сейтекке байланысты, жалпы халық аспаптық музыкасына байланысты көптеген еңбектерді, сосын жаңағы Ахаңа жинаған, алып келген респонденттерді, неткен кісілерді айтылады. Соның ішінде жаңағы біреуі ғылым академиясында істеген үлкен ғалым, біз мойындайтын, бірақ еш жерде қорғанбай еткен Мұстафа Смағұлов. Ал екіншісі, сол жаңағы зерттеу нелеріне байланысты біз Ахаңның архивін тәртіпке келтіруге байланысты тағы бір кісімен кездестім. Ол мына Абубәкір Смайылов деген кісі. Ол да көптеген респонденттерді Ахаңа алып келген еді. Соның мен айтайын дегенім, сол жаңағы кісі осы Сейтектің көптеген күйлерін орындаған екен. Оны мен тыңдадым да. Ол Меңжанов деген кісі, Мұхамедияр Меңжанов деген. Ол кісінің 10 шақты күйі бар. Ол архивта. Архивта, өзінің үйіндегі архивта, сол бір әртүрлі себептерден бір үнтаспаға маған бір беріліп, үйге ашып қалсам, жаңағы басқа үнтаспа болып шықты да, сол ана үнтаспа қалып қойды. Мұхамедияр Меңжановтың орындауындағы 10 шақты күй болды. Міне осындай нелер. Ал енді сол күйлер, сондай күйлер, осы респонденттерден жинаған нелер кейін толықтырылып жатса, барлығы көмектесе аламыз деп ойлаймын. Енді жаңағы архивтарын табу керек, іздену керек, әлі де болса халық арасында Сейтек туралы болсын, тағы басқалар туралы болсын. Сондай деректер мысалы Кенжебек Күмісбектің үйінде де жатыр. Барып тыңдап көрдім. Осындай нелер көптеген деректер халық арасында бар деп ойлаймын.
табыс тілеймін. Ғылым жолында, еңбек жолында, ізденіс жолында мына кітабының тұсаукесері есі құтты болсын. Қазір енді мына сетек заманай деп аталды күй жинағын. Сол заманай деген күйді екінші сынып оқушысы орындап берсе деп отырмыз. Нұрхан Төлеген. Негізі заманайдың көбіне Шамил Әбілтай орындауында белгілі. Қазір енді Мұхит Битенов деген кісінің орындауында тартымыз. Келесі күйді колледждің бірінші курс студенті Адилов Кенжебек сетектің Торат деген күйін орындап берді. Торат енді өзінің жүйрік атына шабысын арнап шығарған күйі. Фазыл Сұлтан орындауда.
жандар таза адамдарға деп жан досына арнаған күйі. Осы күйді 4-ші курс студенті Данилова Мадина орындап береді. Алло. Білесіздер ғой бәріңіз. Қаншама үлкен халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты, көптеген күй табақтарға шыққан, осы қазіргі қазақ радиосының қазақ телі ұлттық телеарнаның көптеген үлкен жобаларына шығып, қазақ радиосының алтын қорына күйлерін жазып қалдырған Айтолқын Тоқтаған сахнаға шақырамыз. Ал Айтолқын, осы кітапқа байланысты Айтолқын өзі Мне уже үшінші күн өтіп жатыр, өте жақсы, пайдалы, я думаю, для всех очень полезно. Все знают, что Айтолқын у нас докторантка, да, она должна уже Алажиса скоро защититься. Игорь Владимирович – это известный инструментовед, тот, кто изучает музыкальные инструменты мировые, да. Он является вторым руководителем зарубежным Айтолқын. О чем я хочу сказать? Как вообще возникла идея книги? Почему-то здесь как-то не говорится, да? Тема диссертации Айтолқын – это Дина Нурпейсовна Шығармашылық жолы. Все мы прекрасно знаем, что вроде бы Дину все знают, играют, много говорят, фильмы о ней есть. Но тем не менее, когда начали мы анализировать, я вот лично считаю, что нормального научного труда о Дине Нурпейсовой нет, вообще не было. Мы знаем прекрасно, что Ахмед Джубанов в Солгезде вынужден был писать многие вещи, какие есть в книгах. И они обычно на 100% перевернуты, как это было в жизни. Поэтому, когда мы готовили диссертацию, а все, кто вот студенты, все знают, что писать очень сложно, читать очень сложно. И в Солгезде, ну как я объясняю, нужно попытаться понять, что в это время происходило, погрузиться в это время, понять, как вообще Дина жила, что было, как можно сочинять күй, и тут же у нас почти там треть Казахстана умерла от голода, там соғыс басталды, и тут же Дина сочиняет. То есть посмотреть, хотя бы чуть-чуть попытаться войти в это состояние, да, потому что күй, без блемс, это прежде всего көңіл күй.
И вот когда мы начали смотреть Дину, сол кезде Айтолқын постоянно держала рядом в объективе Сейтека, да, потому что есть творческие как бы көпір бар между Диной и Сейтеком, да, он 16 жыл, мысалыки и так далее. Да, Тойва Старого, есть много параллелей. И тут у нас, по идее, должна была и будет Аллажа монография когда-то, наверное, по Дине, да, то здесь уже вышло то, что нужно и внимание, Айтолқын увидел, что ему совсем вот такого научного внимания уделено не было еще. Именно на уровне не просто сборник кюев издать, а именно обработать материал, найти его, посмотреть, выстроить. То есть это вот такая предварительная, очень большая работа. Потом я тоже хочу еще один момент очень важный сказать. То, что действительно Ктапта, там есть мнение студентов, да, их называют студентами, школьников, да, Назарбаев интеллектуальных школ. Опять многие, может быть, это не знают, насколько это важное событие, то, что Айтолқын папасы, әкесі, да, что делают очень большую работу. Очень легко работать с профессионалами, которые закончили школу, колледж и пришли учиться в университет или в консерваторию. Будучи профессором, да, он пришел в обычную школу, ну, пусть она для одаренных детей, но все равно это школа общеобразовательная. И там, на этом уровне, это я считаю, что историческое событие, потому что там домбра стоит в расписании в обязательном. Это не элективный, это не факультатив, это обязательный предмет у каждого школьника. Потому что Айтжан Агамус, он видит, да, стратегически, куда это идет. Это вот очень важный момент, я считаю, что вот, как домбрист, как педагог, как папа, Айтолқын воспитывается в этой среде и показывает, куда можно расширять границы вообще вот этого күйшілікте. Потому что завтра эти дети в любом случае будут в авангарде страны, да, чтобы они хоть какой-то күйде білім какой-то был, чтобы уже в голове было, что есть Сейтек, что есть Заманай, что он уже это играет. Это очень важный такой момент, да, который как-то, мне кажется, внимание очень мало уделяется. Может быть, со временем наши студенты начнут как-то делать практику между двумя такими заведениями, что тоже важно. Поэтому я хочу, чтобы этих книг было больше. Также я желаю, чтобы все студенты, которые сидят здесь, тоже уже в своей голове думали, а я могу кому книгу написать, я могу кому посвятить, қандай мен жаңашыл қашам, что я найду. Потому что на самом деле очень много вообще неизведанного. Полно, вот просто под ногами у нас лежит. Еще дәстүрлі өнерде все, за что не берись, көп өте. Не так, что бәрі зерттелген, ондай жоқ. Всегда может быть новый взгляд. И я думаю, что в этой книге Ай Заманай деген даже бүгін осы уақытқа сай тема, да, всегда человек реагирует на это время. Да? Поэтому я поздравляю, родителей твоих поздравляю и кафедру, конечно. Құтты болсын. Айтолқын, мен де бір ауыз сөз қосып жіберейін. Мына мен енді кино саласында істейтін болғандықтан көбінесе енді мына неге телеканалдарға бір деректі фильмдер түсіріп жүрдік. Сол кездерде енді мына неге Жүсіпбек Аймауытов Алаш азаматтары жөнінде соның бәрін түсірген кезде материал жинайсың, андынан іздейсің, архивтен қарайсың сол кісілер туралы. Сонда жүрегің керемет жаңағы нетеді енді, түнімен ұйықтамайсың, қысыласың, сол қалай немене үшін атылғанын бәрін, солардың өмірлері неге сондай қиын болғанын деп сөйтіп соған енді ақырасың. Сол кездерде енді күй іздейсің, жаңағы материалыңа, өзің кино материалыңа күйдің әртүрлі күйлерді тыңдайсың. Сол күйлердің ішіндегі маған ең бір жақын болғаны осы Сейтектің күйі болды. Мен осы жаңағы деректі фильмдерде көбінесе осы Сейтектің күйлерін пайдаландым көп жерлерде. Енді бұл кісінің жаңағы күйлерінің бір киномен өте керемет жаңағы әлгі орысша бір сөз бар, ложиться деген, видео материалға, кино материалға өте керемет келеді. Өйткені жаңағы ой береді, жаңағы толғаныс береді, адамның шерін тарқататын сондай жерлері көп болады бұл кісінің жаңағы не қарыстарында, иірімдерінде. Сонда Айтолқын, саған көп-көп рахмет. Осы Сейтекті қолға алып, осындай кітап шығарып атқаныңа мен қатты ризамын саған. Содан кейін бір сіздерге айтатын базынам, күйшілерге жалпы, енді біз
басқа мамандықтың иесі болғаннан кейін жалпы мына күй тартқанда да, ән айтқанда қазіргі кезде онша ел көп біле бермейді. Халықтың арасында сіздер көп шығасыздар сахнаға. Сол күй туралы бір-екі ауыз сөз айтып кетсеңіздер, сонда анау тыңдаушыға ол өте жақсы сіңеді. Сол ән туралы бір-екі ауыз сөз айтып кетсеңіздер, ол жаңа тыңдаушыға әсер етеді қатты. Құр отыра салып тарта бермеу керек, бір-екі ауыз сол күйдің тарихын, әннің тарихын біліп айту керек. Мен өзім ауылда өскендіктен, біздің ауылда бір кісі болды, үлкен кісі, қария кісі, сол күй тартатын. Сол судың арғы бетінде тұратын еді ол кісі. Мен соған жүзіп барып, жаңа қайықпен өтеді, жаңа көпір жоқ. Сол кейде қайық істемейді, арғы бетте қалып қалады, соған жүзіп барып сол кісінің әңгімесін тыңдайтын едім. Күйді тартқан кезде ол кісі сол күй туралы сол әңгіме айтып тартатын еді. Сол сіздерге айтатын базынан. Көп рахмет. Керемет туынды, енді осыны жеке орындауда Фазыл Сұлтановтың жеткізуінде орындап берсем деймін. 16 жыл жайлы айтатын болсақ, 1916 жылы Бұратана халықтарды бұл жұмыстарына жинау жайлы бұйрық шығарды. Содан кедей шаруа халық біраз қиналып, Сансаққа жүгіреді. Сол бір халықтың ауыр халін білдіретін күй. Мына жерде бірінші пернені қазақтың күй мәдениетінде сейтек перне деп атап кеткен. Осы сейтек пернені қазір 16 жылда жиі қолданады. Сейтек өзі бір түрмеде қамалып отырғанда түрме қызметкерлерінің бірі Шарипа деген қазақтың қыз келіншегі
Сейтектің күйін тыңдап, өнерін жоғары бағалап, оған көмектесіп, таза киім әкеліп, тамағын алып беріп, сырттан хабардар етіп, сөйтіп қашып кетуіне әбден көмек жасаған екен. Соған риза болып шығарған күйі Шарипа Ақжерей. Айтолқынның мына кітабына осындай керемет жетістігіне ағалық, апалық ниетімді, тілегімді білдірем дейтін азаматтар болатын болса, мархабат. Құрметті жолдастар, үлкендер, жол үлкен ағалар, орындарыңызда отырып. Енді Айтолқан қарындасымызды жақсы білеміз ғой. Өнерде, өзінің қыз бала дәл инабаттылығымен, салмақтылығымен, өнердегі өзінің мына топырашылығымен, білім жүзімен де кәдімгі көзге түсіп жүрген қарындастарымыздың бірі. Сөз сөйткенде бүгінгі кешін заманауиттарымыздың тұсаукесерімен құттықтаймын. Ал әрқашан осындай шығармашылық табыста болып, алға тек қана өнердің үстем болыңыз. Құттықтаймын. Тағы мархабат жолдастар. Орекімі қорытынды сөйле сөйлейді. Аманайттағы Сейтек апамыздың қолына жағы Тымат ағамыз шығарылып. Одан кейін міне қазіргі заманда қарқыл киіммен үлкен жаңалық болды. Оқушыларға, мұғалімдерге де байқаласы енді қарасты оқып, Сейтектің ағырай тереңдеп біле береміз, жолдағы да оқыта береміз. Үлкен жұмыс. Оңынан болсын, дені сау болсын, жасың сау болсын, қазақтың өнерін осындай талмай қызмет ете бер, жолың ашық болсын, сағың құтты болсын. Ой, бәрекелді. Тағы да тілек білдірушілер бар ма екен жолдастар? Рүстем деген жігіт келу керек еді, біздің Рүстем Нұркен. Ол осы кітаптың шығуына үлкен үлесін тигізді. Ол кезде ұлттық музейдің қызметкері еді. Ғылыми кеңесін өткізуге қолдау білдіріп, өзі осы кітаптың редакторы, бүгін шаруалардың қалаларында. Иә, ол кеше келді, оны рахмет Рүстемге. Алғысымды білдіріп, өз жоқ болса да енді. Ендеше достар, мынау енді бұл бүгін қазақтың күй өнеріне үлкен бір алтын қазына, ақшамен сатып ала алмайтын қазына қосылды деп есептейміз. Себебі Сейтек сияқты атақты күйшінің мұрасының бәрінің
бәрін. Баяғы 70 жыл біздің коммунистік кезеңді алайық, кеңестік кезеңді алайық. Одан кейін біздің егемендік алған 30 жылымызды алайық. Содан бері жиналмаған сейтектердің енді жиналып отырғанына Аллаға шүкір дейік. Енді бұл кітап, Құдай қаласа, ары қарай да өзіміздің Айтолқынның тарапынан ары қарай тағы да зерттеле түсіп, сейтек тану ғылымы бүгін үлкен бір белеске көтерілді деп ойлаймыз. Сейтектің күйлерінің жаңа Айтолқын айтып қалды, тараулары көп, әлі орындалған варианттары көп. Сондықтан бұл кітап болашақта ары қарай күйлерменен, жаңа зерттеулермен толыға жатады деп сенеміз, сенім білдіреміз. Енді осы Айтолқынды үкідей тәрбиелеп, мәпелеп өсірген ата-анасына, Айтолқынның маңдайына бел тигізбей тек қана ғылымның нәрімен сусындауына мүмкіндік берген біздің өнертанушы, ардақты өнертанушы қауымға, әсіресе Раушан Сабыржанқызына жетекшісіне, бәріне де мен ризамын, бәріңізге де Алла разы болсын. Құрметті достар, бүгін түстен кейін күй апталығының тағы да бір керемет әдемі оқиғасы болайын деп тұр. Түстен кейін концертін болады. Домбыра кафедрасының оқытушыларының түстен кейін біздің кәдімгі беделді күйшіміз Нұрбек Тапаловтың Нұрабаева Динара қарындасымыздың үлкен концерт болады. Сол концертке келулеріңізді өтінеміз сіздерден. Қазір көрермен жинау деген қиын болды. Кейдергі концертті бастауын бастағаннан кейін енді концерт деген концерт қазақтың күйі ғой. Сол кезде амал жоқ біздің әріптестеріміз маған өзіңіз жүргізіп берсеңіз дейді, ана күйдің анау-мынау тарихынан хабары бар деп ойлайтын болса керек. Одан кейін бір-екі көйлекті бұрын тоздырғаным бар. Одан кейін амал жоқ, осы концерт жүргізуге тура келді. Сол кезде залға қарасам жылағым келді. Себебі адам жоқ. Егер қазақтың күйі қазаққа керек болмаса, басқа факультеттерді айтпай қояйын, дәстүрлі өнерге керек болмаса, оның ішінде домбырашыларға керек болмаса, орынбай аға, сіздің құлағыңыз алтын сырға, сіз ағасы ғой, бәрін қатал-қатал айтып қойсаң, шынында мұғалімдер болсын. Қаттырақ айтыңыз. Сондықтан достарым келу керек. Қазір журнал Сондықтан баршаңызға көп рахмет. Қазақ өнертану ғылымының жас өкілі Айтолқын қарындасымызға ғылым саласында бұдан да үлкен белестерді бағындырып, докторлық үлкен дәрежені алуына тілектеспіз. Сіздердің аттарыңыздан алғыс айтуыма рұқсат етіңіз. Айтолқынменен ескерткішке суретке түсемін дейтіндер маған Орекеге келіп арнайы тілім. Қазір Мациевскийдің лекция ана жақта өтіп жатыр, адам жоқ вообще. Егер уақытыңыз болса, пожалуйста. Мациевскийдің несіне барамын. Нижайында